7 миллиард теңге бұл жыл басынан бері теріс пиғылдылардың ел азаматтарының интернет арқылы қолды қылған қаржысы. Ғаламтордың ғаламатына бас сұғып ұрынғандардың ұзын саны 10 мыңнан асып жығылады. Алаяқтардың әрекеті әшкерленіп, темір торға қамалып та жатыр. Дегенмен алданғандар күн санап артпаса кеммей тұр. Әдеттегідей себебінен емес, салдармен күресетін біздің қоғамда көпшілік қаржысын қалай қорғайды? Бөтен қолдың қалтаға түсуіне бөгет болудың жолы бар ма? Әріптесім жауап іздеп көрді. Алаяқтан айла әрекет артылған ба? Бір уақытта қалтасы қағылған қызылжарлық Юрий Фоминих осылай дейді. Ол алаяқтар арбауына түсіп 4 миллион теңге несие алған. Бірнеше күн қатарынан айналдырған айлакерлер әуелде оған банк қызметкер ретінде хабарласыпты. Оның счетына шабуыл жасалып жатқанын айтып абыржытқан. Артынша бүкіл жеке мәліметтерін айтып сеніміне кірген. Псхайлардың пейілінен күмәнданбаған ол екі несие рәсімдеген білмей де қалыпты. Дәнік болғанда тағы алдау сұратпақ әрекетке көшкенде ойларын түсініп құзырлы органдарға хабарласқан. Называет мои данные полные. Менің жеке деректерімді айтып берген соң сеніп қалдым. Мен жеке көлігімді ешкімге бермеймін. Әрдайым өзіммен бірге жүреді. Ал ол менің жеке деректерімді толық тіпті отбасы мүшелерімен жұмыс кестесіне дейін айтып берді. Содан сеніп қалдым. Тәртіп сақшылары жыл басынан интернетте иіріліп жүрген алаяқтар тобының 17-сін әшкерелеген. 571-і тиісті жазасын алыпты. Әйтсе де статистикалық мәліметтер жұмысты одан әрі ширатуды талап етеді. Ал құзырлылар алаяқтықтың алдын алуды SMS хабарлама арқылы шешпек. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі интернет алаяқтықтың алдын алу мақсатында халықты ақпараттандыру, түсіндіру мақсатында қазір SMS хабарлама арқылы қысқа мәтінді хабарлама таратып жатыр. Азаматтарымыздың сақтық шараларын айтып кетсек. Ақшаны қауіпсіз шоттарға аудару бойынша құқық қорғау органы банк қызметкерлері ретінде таныстырып хабарласқан бейтаныс адамдардың нұсқаулықтарын орындамау қажет. Десе де уақыт бедеріне қарай алдау әдісін түрлендіріп, жандандырып отыратындардың жолын кесіп, түп тамырына балта шабу мүмкін емес. Оны тәртіп сақшылары да жасырмайды. Әлеуметтанушы Рамазан Саттарұлы бұл мәселені оңтайландырудың ең әуелгісі жауапкершілікті арттыру деп отыр. Бұл жерде жауапкершілік тең болу керек. Демек, бұл жерде жауапкершілікті мемлекетте және жеке тұлғада мойындау керек, және де егер де көбінесе бұл алаяқтық банктік счетқа, банктегі есеп счетқа, банктегі карточка байланысты болғандықтан, жаңағы мен ақшамды сеніп тапсырған банкте бұны болдырмаудың амалын қарастыру керек. Заңгер Серік Ақылбай бұл мәселеге қатысты пікірін былай сабақтады. Күрес өте қазіргі уақытта төмен жағдайда. Ашылып жатқандар бар, қылмыстар. Бірақ дәлелді өте күрделі. Оның бұлтартпасы дәлел керек соттар өзі үшін. Оған жаңа ештеңе ойлап таппаймыз. Мына қылмыс жасайтындар ойлап табады, ол қалай алдау керек екен. Заң ғылымдарының кандидаты азаматтардың құқықтық сауатын көтеріп, заңды білуі ғана бұл нәрсеге толық тосқауыл болады деп санайды. Оңай жерде пайда жоқ екенін түсінетін уақыт келді деп қайырды сөзін. Әділжан Бердібеков, Әділғазы Төлеміс, Атамекен Бизнес.